қарындаш тамашасы. Кішкене демалып алайыншы. Сосын демаласың. Саған не болды? Ұқпай тұрсың ба? Қарным ашты. Тамақ дайында деймін. Сенің алдыңда кінәлі екенімді білем. Бірақ өзімді қорлауға жол бермеймін. Сонда не істеп аласың? Жылайсың ба? Ажырасам. Сені жібере қойды деп ойлайсың ба? Жақ. Көзіме шөп салғаның үшін толығымен жауап беретін боласың. Нұрлан, екеуміздің бөтен адамдарға айналғанымызға талай уақыт болды. Мені қоспай сөйле. Сенен айырмашылығым құз салдақы. Мен адамым. Тым болмаса олыңды ойладың ба? А? Екеуміздің ажырасқанымыз оған қалай әсер етеді? Арман кішкентай бала емес, түсінеді. Сен өзіңнен басқа ешкімді ойламайсың. Нұрлан, ертең барып ажырасуға арыз жазайық. Керек болса, арызды Ахажға өзім апарам. Ал мынаған не айтасың? Милиция қызметкерінің азғын ісі туралы шағым жаздым. Қалай ойлайсың? Оған не істейді? Партиядан қуатын анық. Сен ондайға бармайтын шығарсың. Барғанда қандай? Дүкен директорын түрмеге тықтым ғой. Оның қасында болды ма екен? Айша, сен мені қорладың, сатып кеттің. Мен осылай отыра береді деп ойладың ба? Жоқ, істеген ісің үшін жауап бересің. Не істегеніңді жұмысыңа да барып айтамын. Емделушімен байланысқанның қандай болатынын көресің әлі. Сөйте тұра. Сен мен бір шаңырақ астында тұра бересің бе? Менің әлі көргесің. Ал енді барда, тамағыңды дайында. Мына оңбағаннан да құтылатын бол. Оны бұлай атаушы болма. Оны өзің алдырмасаң, мен көмектесем. Содан бері қанша жыл өтті, салтанат? Есімде жоқ. 15 жылдан асты ғой, деймін. Уақыт қалай тез өтеді десеңші. Ал сен мүлде өзгермепсің. Сол әдемі қалпың. Өзіңіз білесіз, бұл әдемілік маған бақыт әкелмеді. Шәмші көп жыл бұрын өз таңдауын жасады. Ал мен оның сол таңдауын еш қашанда қолдаған емеспін. Жұлдызбен обастан ақ тіл табыса алмадым. Иә. Енді оны айтқан мен не пайда? Олар іс болды. Айтпақшы,
Шәмші сені мен көрші екенін маған айтқан жоқ. Олар бұл үйге жақында ғана көшіп келген. Мен де көршілермен араласпаймын. Қызым болмаса. Болды, біттік. Әжең қызық адам екен. Тамақ ішіңдер деді де өзі жоқ болып кетті. Салтанат апай мен әңгімесі жарасқан сияқты ғой. Әжем өте әңгімешіл адам. Нұрат қайда ғой? Ой. Кешірім сұрайын, байқамай қалдым. Ештең етпейді, жинай саламыз. Неге альбомдарың жоқ? Сол альбом аламыз деп әлі жүрміз. Алсыңдар, мен шақырыңдар. Мен жақсы көретінсің. Мұндай сурет біздің үйде де бар. Дәл осы сурет. Қалай сонда? Нау менің апам ғой. Қызық. Бұл менің әкем. Екеуінің таныс екенін білмеппін. Мен де. Бұл қалада қалай тұрып жатырсыңдар? Целиноградта таныш, ауа таза. Бәрі бір-бірін таниды. Туысқандай болып кеткен қала шағын ғой. Мүмкін өзіңе күйеу табарсың. Бізде бойдақтар көп. Жұбайыңнан ерте айырылғаны өкінішті. Гүлнар маған бір ұшқыш туралы айтып еді. Шәмшіден кейін бірден тұрмысқа шығып кеткен сияқтысың ғой. Жадыр апа, кешірерсіз, мен қатты шаршап тұрмын. Жақтырмай отыр деп ойлап қалмаңыз. Айтпа деймін. Көп отырып қалыппын ғой. Сау болыңыз. Сау бола ғой қызым. Сенің әкең мен менің апамның бірге түскен суреттер көп екен. Міне қара, апам менде бірге түсіпті. Сенің апаңның аты кім? Жұлдыз. Мүмкін олар құрбы болған шығар. Әжемнен сұрап көру керек. Сұрап көрші. Қызық. Менің екінші анам телехикаясындағы сияқты. Өткеннің жұмбақтары. Сен телехикая көресің бе? Кешкі ас кезінде анам көреді. Әкем екеуміз еріксіз қарап отырамыз. Мынаны қараңдар. 1973 жыл, 7 желтоқсан. Мен туардан бір жыл бұрын. Отыра бер, балам. Сен желтоқсанда тудың ба? Иә. Мерген екенсің ғой. Неге 10 сыныпта оқып жүрсің? Бала кезімде қатты ауырғам, сосын 8 жасымнан бардым мектепке. Айтпақшы, әже, білесіз бе? Салтанат апай мен менің әкем жас кездерінде дос болыпты. Иә. Оны білем. Айтпақшы, Гүлнар, сенің әкеңнің аты кім еді? Асқар. Оны неге сұрадыңыз? Қызық екен. Анаңның әкесінің аты Асқар еді ғой. Әкең суреті бар ма? Жоқ, бірде бір суреті сақталмаған. Әже, не болды? Қазір, сәл шыдаңдаршы. Мен тез келем. Қайда кетті? Гүлнар. Гүлнар Шәмшінің қызы ма? Айтсаңшы.
Қызың желтоқсанда дүниеге келіпті. Ал Шамшекең, мамырға дейін бірге болдыңдар. Салтанат, мен есептей алам. Оның ісіне ұлымнан аумайды. Жадыр апа, қазір өткенді еске салмаңызшы. Ол туралы айтқым келмейді. Сөзге айналдырмай тұратыр. Демек, Гүлнар шыны мен менің немерем болғаны ғой. Ал сен оны өз әкеңнің атына жазғызып, ұшқыш әке туралы ертегіні құрастыра салдың. Енді одан ештеңе өзгермейді. Шәмші шындықты білуі керек. Жадыр апа, Шәмші менімен 2 жыл жүріп, сосын тастап кетті. Бір ай өтпей жатып, менің ең жақын құрбыма үйленіп алды. Осыдан кейін де мені оған қарыздар деп есептейсіз бе? Түсінемін, Салтанат. Ол үлкен қателік жасады. Енді түзеуге мүмкіндік берсеңші. Қалай? Түрмеде отырып па? Не айтып кеттің? Олай жамандық шақырма. Шәмші бұйырса шығады. Гүлнарды ұрының қызы деп атағанын қаламаймын. Салтанат, оның бойында менің де қаным бар. Қарсы емеспін. Сіз Гүлнармен қалағаныңша араласыңыз, бірақ оған шындықты айтушы болмаңыз. Оған бұл ауыр соққы болатын естен шығармаңыз. Ұрысып жатырсыздар ма? О, не дегенің күнім? Жоқ. Мен ыдысқа келіп едім. Қазір. Қандай әдемісің. Әкеңнен аумайсың ғой. Сіз менің әкем танисыз ба? Мүмкін. Бәлішіңіз дәмді болыпты. Рахмет, Жадыр апа. Ас болсын күндерім. Гүлнар, сен бізге жиі-жиі келіп тұрсаңшы. Маған қатты ұнап қалдың, күнім. Жарайды. Бір түрлі адам екен. Келдің ау, ақыры. Күткеніме жарты сағат болды. Жұмысқа кешігіп жатырмын. Мұнда неге келдің? Ауруханада кездесеміз деп келістік. Бұл жақта кездескен қауіпті. Дәрігерлерді біреу мені күдіктеніп жүр. Қай дәрігер? Салтанат Асқарқызы. Сенің аңсарыңды әшкерелеген. Екеуміздің кездескенімізді көрсе, бәрін бірден түсінеді. Сенің сұрағандарыңды анықтадым. Бірнеше күн бұрын 4-ші қалалық ауруханаға екеуі кеп түскен. Қанат Омаров пен Бақыт Әлсенов. Екеуі де қатты жарақаттанған. Бірақ құлап қалдық, ешкімге шағымымыз жоқ депті. Әрине, енді олай айтпағанда қайсын? Қысқасы, оларды бүгін шығарады. Мүмкін шығып та кеткен шығар. Бүгін бе? Қабай, а? Рахмет саған, жаным. Өтеуін қайтарам. Мен киноға барғым келеді. Қазір үнді фильмдерін көрсетіп жатыр. Тоқтай тұр, сосын айтасың, бастығым келе жатыр. Саған хабарласам. Сау болыңыз, тілеймін, жолдас майор. Қасым, сағат бастан көңіл күйің жақсы ма? Ілиясовты кім ұрғанын және қайда екенін анықтадым. Іс ашылды десе де болады. Жылдам екенсің. Оларды ақыры анықтаған екенсің. Тұтқында болсын дауық бөл. Құп болады. Гүлнар, тұқ. Мә, мектепке барғанда жейсін. Ас болсын күнім. Бауырсақ, ұнамайды маған. Ал деймін, саған көбірек тамақ ішу керек. Өте арықсың. Әне, үмітке де бердім. Сұтай салайыншы. Алсаңшы дәулетке бересің. Айтпақшы ол қайда? Ұйықтап қалыпты, бұрыста күтем деді. Жүр. Гүлнар, жас кезімдегі маған ұқсайды. Жадыр апа, біз келісіп едік қой. Не бопты? Ештеңе жоқ. Немеремен араласуға өзің рұқсатыңды берген жоқсың ба?
Енді тым ашық кетпесеңізші, білдіріп қоясыз ғой. Бауырсақ пен бе? Азаматша Сәрсенбай ба, сіз бе? Иә. Yeah. Қанатбек Шәріп, ол бұқасыз. Сіз бен Ерланның кабинетінде жолыққан едік. Бізбен бірге жүріңіз. Не үшін? Орталыған бебап дүкен директорының үстінен түскен ұжымдық шағымда сіздің де қолыңыз бар. Сізге хабарлас алмағандықтан үйіңізге келіп тұрмыз. Көлік көтіріңіз. Бұл рас па? Түсінікті. Мен уақытын тығыз кеттік. Ауруханаға Арманға барсың. Бізге айтпады. Айтатын несі бар? Барғым келді, бардым. Оған не болды? Айтарлықта ештеңе болмаған. Шыққан соң өзі айтып берер. Сабақтан шыға салып баратсақ қайтеді. Оның істегендерінен кейін әлі барғың келіп тұр ма? Ол сатқын? Арман сатқын емес. Ол бізді құтқарып қалды. Құтқарғаны қалай? Айтсаңшы менді. Қысқасы сол күні аңсардың жігіттері бізді аңдыған Арман көріп қойып, бізге айтып үлгермей ерексіп қалған. Солай оны соққыға шықты. Сұмтығай, қатты ұрмаған шығар, я? Соққың салдарынан көзі көрмей қалыпты. Көрмейді дейсің бе? Енді соқыр болып қалма не? Дәрігерлердің айтуынша, ол уақытша. Мұйына келген зақын салдарынан екен. Осы уақытқа дейін неге айтпаған сен? Арман айтпа деді. Мүсіркей қарағандарыңды қаламайды. Ал сендер оны дереу сатқын дей қалдыңдар. О, біздің сайқымасақ келді. Гүлнар керек емес. Әкеме аңсарға жоламайым деп уәде бергем. Ал мен сенің әкең ешқандай уәде берген жоқпын. Арман! Саған не болды? Бәрі жақсы ма? Медбекені шақырмадың ба? Жалықтым жатқаннан. Жүргім келеді. Қаламқас! Ешкімді шақырмай қойыңыз. Бірақ сен далаға шыққың келіп тұр ғой. Жоқ, мен өзім жүргім келеді. Ешкімнің көмегінсіз. Сенің көзің көрмейді ғой. Мен енді қалай өмір сүрем? Көзім ешқашан көрмесе ше. Олай демеші балам. Бәрі жақсы болады. Жанарың қалпына келеді. Соған сенші. Байқа. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ұлыңызбен рұқсат болса сөйлессем деп едім. Арман, қалай жағдай? Байқайым жүре бастапсың. Мендегі мәселе аяқта емес, көзде болып тұр. Еске түсіру жағы қалай? Дәрігерің сен әлденені есіне түсірді деп еді ғой. Бақыт, қанат деген есімдер таныс емес пе саған? Сен ұрған сол жігіттер екен. Жоқ, бұл жалған. Мүмкін солай да шығар. Бірақ есіңде ештеңе жоқ болса, мұны қалай жоққа шығарасың? Кешіріңіз, оған уайымдауға болмайды. Мен бар болғаны
екеуінің де тұтқындалғанын айтуға келіп еді. Бірақ дәлел толық болу үшін Арман куәлік беру керек. Егер ақымақтық жасап оларды қорғай берсе, бұзақылар құтылып кетуі мүмкін. Соны түсіндіріңізші. Мен ешкімді қорғап тұрған жоқпын. Қысқасы, жақын күндерде олардың түрін түстемесең, босатуыма тура келеді. Сосын олар күндердің бір күні келіп, сені тағы да ұрып кетуі ғажап емес. Арман. Хабар күтем. Не құрлым тез болса, соғылым жақсы. Сау болыңыздар. Сен Арманның құжаттарын дайындап отырсың ба? Иә. Сен оны бүгін шығармай қойсаң қайтеді? Не болып қалды? Бір мәселені шешу үшін бір-екі күн қажет болып тұр. Түсік жасатуым керек. Не? Сен не? Баланы алдырып тастамақсың ба? Басқа амалым жоқ. Нұрлан бұл баланың дүниеге келуіне мүмкіндік бермейді. Иә, ол сенің ой қалған істеріңнің ешқайсысына мүмкіндік бермеген, білем. Мен саған, Айша, жақсы дәрігер табуға көмектесе алам. Бірақ сенің орныңда болсам, мен баланы алдырмас едім. Мен бәрін дұрыстап ойладым. Қалай да болса, отбасымды сақтап қалуым керек деп шештім. Сен не сонда қалған өміріңді ана Нұрланмен өткізбексің бе? Өтінем, ештеңе айтпаш. Онсыз да бұл шешімді қабылдау маған оңайға соққан жоқ. Айша, ақымақсың сен. Сонымен бүгін шығармаймын ғой. Бір-екі күнге шегере тұршы. Арманға өзім түсіндірермін. Жарайды. Сәлеметсіз бе? Нұрлан Смайлұлы, келіңіз. Салданыз Асқар қызы. Шынымды айтсам, сіз мені таң қалдырдыңыз. Азаматтық ұстанымыңызды құрметтеймін. Нұрлан Смайлұлы дәлізге шығып сөйлессек қайтеді. Жүріңіз. Ординатор кабинеті. Азаматша Сәрсенбаева дейсіз бе? Ол жаңа ғана шығып кетті. Сұрап тұрған кім екен? Қайдан? Тексеру мекемесі? Жарайды, айтармын. Сіз тергеу кезінде өзіңізді сондай маған ұстадыңыз. Мен тергеген жоқ. Жай көрген білген сұрады. Менің хатыма қол қоюға келіскеніңізді бірден қалдырып едіңіз. Бүгінгіден кейін сізге деген құрметім арта түсті. Рахмет, Нұрлан Смайлұлы. Ал енді Арманның жанына барыңыз. Айтпақшы, ол осында 2-3 күн жата тұрсын. Жағдайын жіті бақылауымыз керек. Сіз керемет дәрігерсіз, Салтанат Асқарқызы. Көп рахмет сізге. Жақсы. Саған жаңа ғана тексеру мекемесінен хабарласты. Нұрланның өсекшілер тобына сен де мүшесің бе? Ешқандай да мүше емеспін. Жай ғана хатына қол қойдым. Қандай хат? Сол баяғы. Сен? Неге? Неге сонша бұл іске қадала қалдың? Әлде Махановқа алаңдайсың ба? Мен екеуіміздің ара қатынасымыз жайлы ойлап тұрмын.
Мен күйеуімді өсекші жалақор деп айыптаған сен емес пе едің? Сөйтсем, оның қолдаушысы екенсің. Мені жай азаматтық борышын өтеді деп есепте. Маханов ұры. Өзің білесің, ұрының орны түрме. Бүгін баламды шығарып алғаным дұрыс сияқты. Қағаздарды дайындай бер. Өзің біл. Салуыңыз сілем, жолдас майор. Бұл не? Қылмыскерлерді ұстап, қамап қойдық. Солардың кінәлерін мойындаған жазбасын. Ілиясов олар таныды ма? Ол өзі ауруханада жатыр. Бірақ ештеңе есімде жоқ деп өтірік айтқанын мойындады. Неге алды? Кек алама деп қорқыпты. Не үшін төбелескендерін айтты ма? Бір-бірімен тіл табыса алмаған көрінеді. Әдеттегі жасөспірімдер арасындағы бұзақылық қой. Ілиясов олардың есімдерін нақты атады. Бірақ сен байқа, кейін аралар ұшығып кетіп жүрмес. Баланың аты бала ғой. Жоқ, бәрі дұрыс. Бәрін өз еріктеріммен мойындады. Қысым көрсеткен жоқсың ғой әйтеуір. Оны дегеніңіз жолдас майор. Кетуге рұқсат па? Рұқсат. Қасым. Сен оларды маған алып бір, мен де бір сөйлесіп көрейін. Тыңдап тұрмын. Қайырлы күн, кәке. Қай мен керек жүр? Махановтың? Ия, есіме түсті. Дәл бүгін бе? Түсінікті қаз барам. Балаларды қоя тұр. Кейін келгеннен кейін сөйлесем. Жақсы. Міне, құжаттарыңыз дайын. Тез сауығып кет, Арман. Дүйсенбі сайын таңертең сағат 9-да қаралуға келетінді ұмытпа. Өзім қадағалаймын. Дәрігерлер консилиум күнін белгілемеді ме? Ол әлі белгісіз. Анық болған кезде мен сіздерге хабарласам. Айша, сен қайта берсеңші, бәрі түсінеді ғой. Қажет жоқ. Арман екеуміз өзіміз қайта береміз. Айша жұмысын істей берсін. Ал біз тосын сый дайындап қоямыз. Солай ма, балам? Иә. Ал сау болыңыздар. Рахмет сіздерге. Жақсы, сау болыңыздар. Ақырма. Тағы не болды? Саған қызық бола қоймас. Болды, ашуыңды басшы. Дәрігерге бардың ба? Иә? Түсі жасататын болдың бенді? Қанның ұйуы нашар дейді? Бұл менде баяғыдан бар қиындық. Арман туғаннан бері. Енді? Түсік жасатуы мүмкін емес дегенді білдіреді. Бұл деген жақсы емес пе? Біреумен жасырын келісуім керек. Ақымақ болма, Айша. Қауіпті екен түсініп тұрсың ғой. Менде басқа амал бар ма? Бар әрине. Баланы алдатып тастадым деп өтірік айта сал. Сосын байқап көр. Қоқаңдағанын қоймаса, ажырасып кет. Менің саған айтар ақылым осы. Айтпақшы. Хатқа неге қол қойдың? Ой-бой. Қой бұл әңгімен. Әлі күтіп тұрмыз.
келген жок. Экеуң артына барып күтүңдөр. Сендерди мындай менен айналысып деп ойлома. Оо, биз менен жүрсөң талайды көрөсүң. Әкен қайда? Әкелдің бе? Иә. Yeah. Барлығың дайын болыңдар. Менің бұйрығыммен бастаймыз. Келесі тауарға шығып. Жақындап келесіз. Мына жаққа барайын. Таста! Таста! Чегін! Асқар! Таста қаруыңды! Жақында мұнда! Қаруыңды таста! Асқар! Өне! Бері қарай кеп! Асқар, ақмақ қырмаңыз! Сен жоқ! Ақырам! Көп қапарда. Бәрі дұрыс па? Терең емес пе? Жай ғана сызат қой. Сен кәдімгі Чак Норрисің. Көлікке барсаң, бәрі қолды ұшастыр. Маған ол берген құжаттарды көрсеткіш. Қазір. Асқат, анда тұр. Өзім де солай ойлаған. Өртеніп кетті деп есептен шығарған. Ал енді менің жағдайым қалай болады? Бізбен бірге барып, біраз сұрақтарға жауап бересіз. Бұл жерде телефон бар ма? А, бар, ана жолдың арғы бетінде. Асқат, көрсетші бе? Кеттік. Міне, сұрағандарыңыздың бәрін жаздым. 14-ші сәуір, сосын жылды. Мені енді қамайсыздар ма? Не үшін? Ана, ұрланған тауарларды алғаным үшін. Пластик Серікқали. Бірінші рет болғандықтан тек қана ескерту керек. Ал алдағы уақытта тек дұрыс адамдармен ғана байланысыңыз. Е, оны қайсы бұрыс, қайсы дұрыс. Ажыратып көр. Не дедіңіз? Әшейін, өзімше бірдеңе деп күпірлеп. Мен қайта берейін ба? Иә, боссыз. Сот кезінде арнайы шақырамыз. Қандай сот? Қорықпаңыз. Осы іс бойынша куәгер ретінде шақырамыз. Аа. Жүре берейін ба? Бос. Сәке, мені күте тұр. Анжа. Жеткізіп сала. Ал, Қанатбек, мен жүрейін. Рахмет, Ереке. Сен болмағанда бұл істің қалай бітерін бір құдай білсін. Жақсы. Маханды алып келсін. Рұқсат па? Рұқсат.
Қолында кісен шеш. Шәмші Есенбайұлы, ресми түрде барлық істеріңіз аяқталғанын мәлімдейді. Сіз үшін қуаныштымын. Нәтижесін білгіңіз келмейді. Ал біз болсақ, нағыз қылмыскер ұстадық. Сондықтан сізден кешірім сұраймыз. Сонда қылмыскер кім? Сіздің орынбасарыңыз. Оспан Абырай. Шәмші Есенбайұлы. Қазірден бастап сіз боссыз. Абырай. Мен бір жола боспын ба? Иә, боссыз дейін. Қазір мен жігіттерге айтайын. Сізді апарып тастасын. Шаршатқаным үшін кешіріңіз. Біз хатқа жауап беруіміз керек болды және білесіз. Yeah, yeah. Ерлан, онда қалай тап болғанды сол күйі айтпадың ғой. Қанатбек менің ескі досым. Бол сайын деп келген. Оның үстіне іске сенің қатысың бар екен. Олым үшін көп-көп рахмет. Өлілге жағы қарыздармын. Ой, сәке, оны айтып қайтесің. Бұлай істейік. Сен кешке үйге кел. Мен саған бір жақсылап тұрып ет асып қояйын. Сәке, бүгін қолым тимейді. Бірақ аптаның соңына таман болса, қуана келсем. Келістік. Жақсы. Жақсы. Не болды? Сәке, не болды? Өзімде онша түсінбедім. Бір жігіттер келіпті. Олардың күзетінен бас тартсақ, жағдай қиын болатын сияқты. Күзет? Кімнен күзетпекші? Өздерінен де. Сәке, егер тағы да келсе, қоңырау шал. Дереу тұтқындаймыз. Жақсы. Таңғы арай тағы да ауыр түнге ауысты. Мұны өзің жаздың ба? Ары қарай оқысаңызшы. Бұдан тәуір ештеңең жоқ па? Әке, мен сіздің ұстанымыңызды құрметтеймін әрине. Бірақ менің өз арманым бар. Шынымды айтсам, сіздің тарихыңыз да, саясатыңыз да мені қызықтырмайды. Жарайды. Өзім біліп алам. Бірақ сенің болмысыңды осы қалпында қабылдауға тырысып көрейін. Рахмет. Мен де сізбен дауласпауға тырысамын. Онда келістік. Барып кешкі асты дайындамаймыз ба? Қазір есікті ашайын. Сәлеметсіз бе, Нұрлан Смайлы. Арманға келдік. Ал келген екенсіңдер, кіріңдер. Ол әлі жақсы көрмейді. Дәулет. Қалайсың, батыр? Неге батыр дедің? Оны сосын айтам. А, мен ас үйде болам. Іштерің пысса, картоп тазалауға көмектесіңдер. Жарайды әке, біз сөйлесіп болған соң сізге барамыз. Жақсы. Әкең неге аяқ астынан мейірімді бола қалған? Желкелеп қуып шыға ма деп ойлағам. Өзім де түсінбедім. Соңғы күндері өзгеріп кетті. Мұндай да болады екен ау. Гүлнар, сен де келдің бе? Сен емен мүлдем көріп тұрған жоқсың ба? Тек қозғалыстар ғана ақ, сосын жасыл.
біздің киімдеріміздің түстері ғой. Демек, жақын арада көзің көретін. Енді сабақты қалай оқисың? Ол туралы ойламадым. Үміт те осында ма? Ол сыртта күтіп тұр. Әкең онымен араласуға тыйым салды деп едің ғой. Қыз баланы есіктің сыртына қалдырғандарың не? Кірсін деңдер. Әке, сіз бізді тыңдап тұрдыңыз ба не? Арман, әкеңді кешір. Мен тым артық кетіппін. Расында балалар әкесі үшін жауапты емес қой. Мен онда барып ертіп келейін. Ал, айта бер досым. Үміт екен қалайсыңдар? Мен ұсыныс жасадым. Ол ойланып жүр. Сәлем, Арман. Қалайсың? Өт. Жақсарып қалдым, рахмет. Бәрі дұрыс, ыдыс қолымнан түсіп кетті. Әкем, кешкі ас дайындамақшы. Қап, картоп туралы ұмытып кетіппіз ғой. Ой, мен тазаламаймын. Сөзбе барып тазалаймыз, жүріңдер. Нағыз ұры әдебапты келінің меңгерушісі Ыбырай Османов болып шықты. Бас прокуратура осы уақытқа дейін күдікті ретінде қамауда отырған. Әкемнің дүкендегі меңгеруші ғой. Дүкен директоры Шәмші Маханов тағылған айыпты алып тастады. Естідіңдер ме? Менің әкемді ақтады, әкем босатылды, әшім айтуым керек. Бұл қалай болған?